Баршаларыңызға сәлем, сіздермен бірге мен Диана, менің арнама қош келдіңіздер. Менің арнама тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін осындай дәмі де, түрі де ерекше кешкі ас дайындаймыз. Ал бастайық. Ең алдымен пиязды видеода көрсетілгендей етіп ұсақтап турап аламыз. Және де алдын ала дайындап қойған тартылған еттің үстіне саламыз. Және де бір қасықтай манный крупаны саламыз, бір жұмыртқа, және де дәміне қарай дәмдеуіштер саламыз. Менде мұнда тұз, бұрыш және де паприка бәрін қосып, қолмен жақсылап тұрып араластырып аламыз. Ал енді салмаларын дайындаймыз. Ол үшін осындай ірімшікті жақсылап тұрып үккіштен өткіземіз. Енді ішіне құйылатын соусты дайындаймыз. Ол үшін 4 жұмыртқаны жарып аламыз. Және де үстінен сүт құямыз. Ал енді болгар бұрышын және де көк жуаны кішірек деп етіп турап аламыз. Және де жаңағы жұмыртқа мен сүттің үстіне саламыз. Ал енді дәміне қарай тұз, бұрыш және де паприка салсаңыздар болады. Енді жақсылап тұрып осындай венчикпен араластырамыз. Ал енді осында қызанақ алып, оны домалақтап етіп турап аламыз. Ал енді тамағымызды осындай кесеге пісіретін боламыз. Кесеміз ешбір жарылып кетпейді, ыстықтан қорықпаңыздар. Ең алдымен кеселердің ішіне осылай сары маймен жағып шығамыз, тамағымыз жабысып қалмас үшін. Және де жаңағы дайындаған тартылған етті осылай домалақтап алып кесеге саламыз. Видеода көрсетілгендей етіп істеңіздер. Жан-жағы және де ортасы бірдей болуы керек. Ешқай жері жұқалау болмау керек. Ал енді осы фарштардың үстінен осындай тартылған сырымызды саламыз. Бәрін толтырамыз. Ал келесі бөлім біз жұмыртқалы және сүт қосылған массамызды саламыз. Және де үстіне осындай әп-әдемі қызанақтарымызды салып, одан сайын тамағымызды әрлендіре түсеміз. Ал енді осы дайындаған кеселерімізді менде осы салмамен 8 штук шықты. Менің духовкаға пісіретін табам кішірек болған соң 4-4 деп етіп пісіріп аламын. Жалпы 8 кесе шықты. Міне көріп тұрғандарыңыздай. Осыларды духовкада 40-45 минуттай 180 градуста пісіріп аламыз. Ал енді гарнир дайындаймыз. Мен оған күріш таңдадым. Ең алдымен табамызға май құямыз. Қыздырып алған соң мен сарғыш түсті болу үшін куркума қостым. Оны қоссаңыздар да, қоспасаңыздар да болады. Және де оның үстіне күрішімізді саламыз. Суы кеткенше араластырамыз. Және де күрішімізден 1 сантиметрдей асып тұратындай ыстық қайнаған су құйып, суымыз сәл батқаннан кейін 1 қасықтай тұз салып, бетін жауып, баяу отта 5-10 минуттай пісіреміз. Міне біздің тамағымыз дайын болды.
Көрсеңіздер, кеседен өте оңай қасықпен алуға болады. Ал енді тамағымызды үстелге қою үшін әрлейік. Ең алдымен осындай ыдысқа күрішімізді салып аламыз. Мен үлкен табаққа салатын болғандықтан, осындай үлкен ыдысқа күрішімді салып алдым. Және де оны осы қасықпен басып аламыз. Енді осындай домалақ ыдысымызды аламыз. Соның үстіне біз ақырындап күрішімізді саламыз. Және де кеседе піскен тамағымызды жан-жағына қойып әсемдейміз. Ал енді одан сайын әдемі болу үшін мен күріштің үстіне осындай черри қызанақтарын турап қойдым. Егер қаласаңыздар, көк шөптерді де турап салсаңыздар болады. Бұдан да әдемі болып шығады. Міне көріп тұрғандарыңыздай біздің тамағымыз дайын болды. Баршаларыңызға, көргендеріңізге көп рахмет. Егер де менің видеоларым ұнап жатса, маған лайк басып, комментарий жазып, және де міндетті түрде тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен Диана. Келесі видеоларда кездескенше ас дәмді болсын.